қазақ елінің ыстық ықыласына бөленсем деп келген өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз өнер көрсетті. Сол кісінің репертуарынан осыдан 2 жыл бұрын Славянский базар байқауында жеңіске жеткен едім. Түсініп отқан шығарсыздар. Алдарыңызда Кристина Орбакайте! За тобой не закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отсчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет опять. И мается былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Ты меня не ведая, прости. На пороге долго не томи. Ведь теперь у нашей повторившейся любви сроком давности вся жизнь. Опять былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Короткий день. Құрметті ағайын, алдарыңызда ән салған Кристина Орбакайте!